Мемлекет басшысы Ақмола облысының егін ору науқанымен танысты. Өңірге іссапар аясында президент Жақсы ауданына соғып, қарапайым шаруалармен тілдесті. Қасым Жомарт Тоқаевтың шағын ғана елдімекенге ат басын бұруының өзіндік мәні бар. Жақсының оны, жармасы, құрама, жемі мен ет пен сүті Қазақстаннан Қытайға дейін Ауғанстан мен ТМД елдерінің тұтынушыларына жақсы таныс. Мемлекет басшысы танысқан айбат шаруашылығының 17 000 гектарының барлығы цифрландырылған. Жерді тиімді игерумен қатар Жақсы ауданында өңдеу ісі оң жолға қойылған. Президент мемлекеттің ауыл шаруашылығы саласына беріп отырған қаржылай демеуі нақты нәтиже беру керектігін айтты. Шын мәнінде басқа көрші мемлекеттермен салыстырғанда біз субсидиялар көп береміз. Көрші мемлекеттерде субсидия деген сөз жоқ. Көп бермейді олар. Мүлде бермейді. Сондықтан ең үлкен мәселе бұл субсидияларды тиімді пайдалану. Сондықтан үкіметке мен тапсырманы беріп отырым. Расында көп береміз. Жыл сайын 1 миллиард долларға дейін субсидияны беріп отырмыз үкімет жағынан. Енді ол тиімді пайдалану керек. Бұл әкімнің үлкен мақсаты. Жақсы ауданына қош келдіңіз. Мен бұл сөйтіп жанкерді. Құлай баптас дегеніме 10 жыл болды. Еңбегімнің бағаланып, бұл міне жаңа жандер комбайн берілді. Осында көшіп келгеніме өте қуаныштымын. Өйткені бұл елде адам еңбегін бағалайтын басшылармен жұмыс істеп жатырмыз. 4 балам бар. Айлығымыз жақсы. Жұмыстың арқасында балаларымды оқытып білім беріп жатырмын. Балаларыңыз қайда оқып жатыр? Мектепте ме? Үлкенім институтта оқиды, Көкшетауда. Ауыл шаруашылығы өнімдерінің өңделуін қолға алып, дайын өнім шығару, ауылда жұмыс орындарын көбейту туралы мемлекет басшысының халыққа жолдауында ерекше мән берілген еді. Жақсы ауданы осы міндеттерді нәтижелі іске асырып отырған аймақтың бірі. Ауыл астықтың ғана ордасы емес, чемпиондардың да бесігі. Егін алқабынан кейін президент жергілікті спорт мектебіне соғып, Қазақстанның ең ірі астық қоймаларының бірінің жұмысымен танысты. Жақсы элеваторының 300 000 тонна астық сақтайтын қуаты бар. Күніне 520 тонна ұн, 240 тонна құрама, жем және 30 тонна жарма өндіреді.